Жаңа жылдан кейін басталатын үлкен дулығалы жарыстың бірі Australian Open алдында теннисшілер дайындықты бір тексеріп алды. Олар осы күндері Абу-Дабидің корттарының шаңын шығаруда. Ширек финалда Джо Вильфред Цонганы жеңген Давид Гоффин жартылай финалға жолдам алды. Енді оны атақты ағылшын Энди Маррей күтіп тұр. Жарақатынан айығып қайта бабына келген Рафаэль Надаль чех теннисшісі Томаш Бердихті екі сетте жеңіп тастады. Тіпті алғашқы кезеңде қарсылас Бердих бірде бір гейм жеңе алмады. Есеп 6-0, 6-4. Енді жартылай финалда испан теннисшісі канадалық Милош Раоничпен кездеседі.